Хабарымыз жалғастырамыз. Биыл Ертіс ауданында 6 мектеп күрделі жөндеуден өткен. Бұл аудан тарихында бұрын-соңды болмаған көрсеткіш. Осылайша балалардың алаңсыз, қамсыз білім алуына жағдай жасалуда. Толығырақ ауданға барып қайтқан тілшіміз тарқатсын. Ертіс ауылындағы номері 4-ші жалпы орта білім беру мектебінде 320 бала білім алып жатыр. Аралас тілде білім беретін мектепте 45 ұстаз еңбек етеді. Биыл осы білім ордасына 114 миллион теңгеге күрделі жөндеу жасалған. Барлық 150 терезе, пластик терезеге ауыстырылды. Барлық 115 есік ауыстырылды. Төбі 1-ші қабатта және 2-ші қабатта төбеде Армстронг қойылды коридорда. Барлық кабинеттердің қабырғалары мен төбелері тартылып, түзетілді. Спортзалымызда жаңағы спорттық линолеум төселінді. Мектептің жарық пен жылу желілері де толығымен жаңартудан өткен. Сонымен қатар Қазақстан халқына қорының демеушілігі арқылы мектептің барлық кабинеттерінің материалдық техникалық базасы жаңартылып жатыр. Бұған қоса арт студия, телестудия, хореография сияқты жаңа кабинеттерде өз қызметін бастамақ. Ертіс ауданында биыл жөндеуден өткен мектептердің бірі Голубовка ауылындағы Абай мектебі. Бұл мектептің ғимараты 1976 жылы негізі қаланған екен. Содан бері 50 жыл өтсе де еш өзгермей ұмыт қалған. Бұл мәселе бүкіл ауыл тұрғындарының негізгі мәселесі болып табылды. Бірнеше рет есептік кездесулерде көтерілген. Осыған орай 21 жылы проект жобалық сметалық құжаттама дайындалып, биылғы жылы 22 жылы осы күрделі жұмыс жүргізілді. 2021 жылы жобалық құжаттамасы жасалған соң 2022 жылы мектепке күрделі жөндеу жасау жұмысы басталып кетті. Осылайша ауыл ел бесігі бағдарламасы Шалғайдағы елді мекенде білім алып жатқан оқушылардың жайлы мектепте оқуына мүмкіндік жасады. Біз мектеп оқушылары өте қуаныштымыз. Осы мектепте білімімізді шыңдап, әртүрлі білім, зияткерлік сайыстарға қатысамыз. Мектебімнің мәртебесі биік болып, оқушылар биік шыңдардан көрмеуіне тілектеспін. Абай мектебінде қазіргі уақытта 120-ға жуық бала білім алып жатыр. Қазақ және орыс тілінде білім береді. Балалардың алаңсыз, жайлы мектепке білім алуына мүмкіндік жасау бүгінгі мемлекеттің негізгі басымдықтарының бірі. Еске салайық, президент Павлодар облысында алдағы 3 жылда 10 мектеп салатынын айтқан еді. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат, Ертіс ауданынан.